Шымкенттегі оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің студенттері үшін жатақхана пайдалануға берілді. 350 орынға лайықталған студенттер үйі мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бой тіктеген. Филология факультетінің шәкірттері үшін қызмет ететін ғимараттың лентасын Шымкент қаласының әкімі Ғабидолла Әбдірахымов қиып берді. Шырайлы Шымкенттегі жаңалықты бағалап, жақыннан және қиырдан оқым пуға жиылған зиялы қауым армысыз бармысыз жақсы жамағатай. Студенттер үйі елбасының 5 әлеуметтік бастамасы аясында ашылды. Жатақхананың ашылу салтанатына қатысқан қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов университет басшылығын, оқытушылар және студенттерін осынау қуанышты жаңалықпен құттықтады. Қазіргі таңда Шымкентте 11 жоғары оқу орны, 37 колледж бар. Онда барлығы 123 мың студент оқиды. Барлықтарыңызды осы жаңа жатақхананың ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Біз ревизия жасаған кезде министрлікпен бірге қосылып, бізге тағы да 8400 орындық жатақханалар қажет қазір қалаға. Жатақхана заманауи талаптарға сай қажетті құрал-жабдықтармен қамтылған. Кітапханасы мен оқу залы, демалыс бөлмесі, медициналық пункт, ас бөлмесі бар. Оқу орнының 3-ші курс студенті Айғаным Амангелді игі бастамаға дән риза. Ол елбасының 5 әлеуметтік бастамасы аясында студенттерге қолдаудың еселеніп жатқанын жеткізді. Бізде жатақханада көптеген мүмкіндіктер қарастырылған. Сонымен қатар осы жерде өзіміз орналасып тұрғанда кітапханалар бар, үйірмелер бар, сонымен қатар барлық жағдай ыстық мұздай суы да бар, барлық жағдайлар жасалған. Қазір оқу орнында 6 мыңға жуық шәкірт білім алады. Олардың дені шетелдік студенттер. Жаңа жатақхананы пайдалануға берілуімен білімгерлер толық баспанамен қамтылып отыр. Ендігі меже студенттерді терең білімге баулу. Дәл қазір бізде өзіміздің отандастарымыз, Қазақстан студенттерінің бәрі 100% жатақханамен қамтамасыз етілген. Оның бірі осы бүгін біз мынау мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 350 орындық жатақхананы тапсырып отырмыз студенттер үйі. Айта кетейік, қалада 48 оқу орны мен 39 жатақхана бар. Оларда 7,5 мың студент тұрып жатыр. Әлі де 8 мың орын жетіспейді. Осы мәселен шешу үшін қалада 8 гектар жер телімі бөлінген. Жақын арада мұнда 5 мың орындық жатақхананың құрылысы басталады. Перизат Биназарқызы, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.